Қазақстанда білікті мамандардың шетелге кетуі жиілеген, әсіресе ең қажетті деген мұғалім мен дәрігерлер саны 3-4 еселеп артыпты. Солардың ізін ала енді мектеп бітіруші түлектер арасында да Ресей оқу орындарына түсушілер көбейген. Мәжіліс депутаттары бүгін осындай мәселе көтерді. Шетелге кетіп жатқан түлектердің 60% солтүстіктегі көршіге барады екен. Өйткені жағдай бізден әлдеқайда жақсы. Ал Қазақстан білікті мамандар мен талапты жастарды ұстап қалу былай тұрсын. Атамекенде оқуға мүмкіндік алған мыңға тарта қандасымызды қабылдамайын деп тұр. Себебі шекара жабық. Тақырыпты толығырақ елордалық тілшіміз Ербол Тұрымбет айтады. Статистика бойынша, жыл өткен сайын білікті мамандардың елден кетуі көбейіп барады. Шетелге кетіп жатқандардың арасында 54%-дан астамы жоғары білікті мамандары. Алдыңғы жылмен салыстырғанда кетіп жатқандар арасында техникалық мамандар 5 есе, мұғалімдер 4 есе және дәрігерлер 3 есе көбейген. Осы үрдіс мектеп бітірушілер арасында да қанат жайған және көбі қазақтар. Әсіресе Қазақстанда лайықты білім ала алмаудың себебі ұлтқа не тілге қатысты емес, оған дәлел де бар. Ресейге немесе басқа да елдерге білім іздеп кетіп жатқан әрі сонда қалғысы келетін жастардың басым көпшілігі этникалық қазақтар. Оның себебі біздің елде сырттай оқу түгел жабылған, ал Ресей ондай мүмкіндікті кеңінен ұсынып отыр. Депутаттардың айтуынша, шетелге кететін талапкерлердің 60% Ресейге барып жатыр. Әрі шетелден қайтқысы келмейтіндер де көп. ОБУ-дан төмен бал алса, бізде оқуға түсу қиын, ал Ресейге барса, ондай талап жоқ. Оның үстіне сырттан келетін студенттерге Ресей жақсы жағдай ұсынып отыр. Новосібірде 4-ші жыл оқып жатқан семейлік Шырын да сонысына қызығыпты. Ақшалай болса да жасап береміз жағдайды, тұрғын үй болса да жасап береміз деген сөздері маған қатты ұнады. Сондықтан осында оқуға, тұруға шешім қабылданды. Бұл біріншіден. Екіншіден студенттер сен сабақ қана оқумен ғана емес, және де басқанда үйірмелермен айналысаласын, және де сен басқанда үйірмемен айналысқан үшін саған қаражат төленеді. Талапкерлердің шетелге ағылуы, оның ішінде Ресейге кетуінің себептері бар. Көрші ел тілді түсінеді. Оның үстіне ОБТ тапсырып қиналмайды. Әрі сырттай оқуға түсіп алса, Ресейге барудың да қажеті жоқ. Кейін сол оқуын Қазақстанға ауыстырып алуына да болады. Және бір себебі бәсеке. Ресей оқу орындары жыл сайын қазақстандық талапкерлерді түрлі жолмен өздеріне тартып жатыр, дейді мамандар. Қазір Россия демография байланысты халықтың саны жыл сайын 300 000-400 000 азайып жатыр. Соған байланысты оларды үкіметте миграциялық саясат қолға алынған. Соның ішіндегі отандастарды қандастар шақыру. Олар жағдай жасау. Бізден барған балаларға, студенттерге қарасаңыздар, грант, стипендия, жатақхана, жұмыс орны, енді азаматтық. Басқа студенттерге ондай жеңіл жоқ. Осыған қарап, отандық оқу орындарында студент азайып қалды деуге де болмайды. Тіпті жыл сайын артып барады. Дегенмен талапты жастардан айырылмас үшін сырттай оқуды заң жүзінде қайтадан енгізу қарастырылып жатыр. Депутаттар көтерген тағы бір мәселе, қазақстандық студенттер Ресейге ағылып жатқанда біздің ел сырттағы қандастарымызды оқуға қабылдауға құлықсыздық танытып отыр. Айталық, былтыр шетелдегі мыңға тарта қандасымыз Қазақстанда оқуға мүмкіндік алған, енді сол мүмкіндігі зая кетейін деп тұр. Себебі ұлттық тестілеу орталығы ОБТ-ны онлайн өткізуге қарсы, ал елге келіп тапсырайын десе, пандемия кесірінен шекара жабық. Ербол Тұрымбет, Бағлан Игіліков, КТК.